Мен білім алып отырған Алтын Орда мектебі, Абай облысы, Аягөз аудандық білім бөлімінің номер 4-ші жалпы орта білім беретін аралас мектебі, коммуналдық мемлекеттік мекемесі. Дулат Бабатайұлы жырлап өткен Аягөз өзенінің оң жақ жағалауында Қабанбай Батыр атындағы гарнизон оңтүстік қалашығында орналасқан. Білім ордасының іргетасы 1988 жылы қаланып, өскелең ұрпақты білім нәрімен сусындатып келеді. Тұңғыш президентіміздің 100 аурухана, 100 мектеп бағдарламасы аясында заман талабына сай 600 орындық жаңа мектептің іргетасы қаланып, 2018 жылы пайдалануға берілді. Мектебімізді білім теңізінде білікті басшы Қайрат Тұрсынұлы бастап келеді. Ғылымның қыр-сырын меңгеріп, оқушыларына білім сіңірген ұстаздарымыз қаншама. Ел ертеңі ұландардың бойына білім мен өнерді, адамгершілік пен адалдықты, шыншылдық пен қайырымдылықты, рухани байлық пен ұлттық байлықты сіңдіретін, оларды тұлғалы азамат етіп қалыптастыруда зор үлес қосып, мол еңбек ететінде осы ұстаздар. Ұстаздың бейнесі шәкірттерінің жүрегінде тасқа қашалған Орхан жазбаларындай мәңгі сақталып қалса, ол ұстаздың берген білімі мен тәрбиесінің арқасы деп білеміз. 30 жылдан астам уақыт тарихы бар мектебіміздің шәкірттері еліміздің түпкір-түпкірінде халық игілігіне қызмет етуде. Мектебіміз аудан, облыс, республика көлемінде білім, тәрбие, спорт, өнер саласында топ жарып, үздіктер қатарынан көрінуде. Біздің мектепте жыл сайын алтын белгіге бітірген түлектеріміз жетерлік. Және еліміздің жоғарғы оқу орындарында грант негізінде білім алып, тәуелсіз еліміздің дарынды тұлғалары аталып, ел игілігіне қызмет етуде. Еліміздің көркейіп гүлденуі және өркениетті елдер қатарына қосылуы бүгінгі ұрпақ бейнесінен көрініс табады. Ертеңгі күннің бүгіннен де нұрлы да жарқын болуы тек білімді ұрпақ қолында.